Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы облыстық филиалына жаңа басшы тағайындалды. Қуаныш Ескендіревті облыстық әкімдікте өткен отырыста өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов таныстырды. Ұлттық компания облыстағы республикалық автожолдардың күтіміне жауапты. 2020 жылдың қараша айынан бастап, 2021 жылдың соңына дейін маңызды жолдарды күтуге 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Қуаныш Рахымжанұлы 1985 жылы солтүстік Қазақстан облысы Уәлихан ауданының Кешкене көлі селосында дүниеге келген, Қаныш Сатпаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің Тау-кен инженері мамандығы бойынша тәмамдаған. 2015 жылдан осы күнге дейін Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Алматы облысы бойынша филиалының директоры орынбасары болып қызмет етті. Құтты болсын, жұмысыңызға сәттілік тілейміз.